сәлеметсіздер ме құрметті телекөрімендер. эфирде 112 бағдарламасы және оның жүргізушісі мен айжас сабыржан 17-ші мен 22-ші қазан аралығында облыс бойынша 12 төтенше жағдай тіркелді оның ішінде екі табиғи және 10 техногендік сипатта бір адам зардап шекті қаза тапқандар жоқ техногендік сипаттағы төтенше жағдайларға тоқталып кетейік 16-шы қазанда сағат 17.41-де Май ауданы Баскөл ауылы Аймаутов көшесі 4 мекен жайы бойынша ашық алмақта 1991 жылы шарылған Ауди 80 маркалы автокөлік 4 шаршы метр аланда толығымен өртеніп кетті. Өрт толығымен 18.40-та жойылды. Өрттің себебі қозғалқыш бөлгінде электр сымдарының қысқа тұйықталуы. 16-шы қазанда сағат 00.13-те Ақсу қаласы Дөнентаев ауылына барар жолда 1985 жылы шарылған ВАЗ-2105 маркалы автокөлік толығымен өрттенді. Сонда яқы ашық аланда екі шашыранқы ошақта құрғақ шөп жанды. Бірінші ошақ 4 гектар, екінші ошақ 3 гектарды құрады. 18 шаршы метр аланда 4 тонны шөптері бар екі мая өртенді. Өрт толығымен 05 онда жойылды. Өрттің себебі мен залалы анықталуда. он жетінші қазанда сағат нөл сегіз елуде екі мың жылы он алтыншы қазанда сағат он екі қырық евразиялық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамы восточный разрезінде нөмір бірінші өндіру жұмыстары учаскесінде жалпы ауданы он бес сызықтық метр болатын ротордың конвейерлік таспасы өртенгені туралы ақпарат келіп түсті технологиялық процеске әсер еткен жоқ құрбандар мен зардап шеккендер жоқ өрт толығымен 14.20-да жойылды. 17-ші қазанда сағат 11.56-да Паудар қаласы Семенченко көшесі 21.2 мекен жайы бойынша 9 қабатты тұрғын үйдің 3 бөлмелі пәтерінің қылтимасында үй заттарының жататын бөлмеде пластикалық терезе жанып кетті. Жоғары температураның әсерінен жалпы 9 шаршы метр аланда созылатын төбе балқытылды. Үшінші қабаттың терезесіне автокөлік сатысы орнатылды өрт сөндірушілердің сүйемелдеуімен баспалдақпен 9 ересек адам эвакуацияланды оның ішінде 4 бала өрт толығымен 12-19-да жойылды өрттің себебі халықтың отпен абайсыз қолдануы залал анықталуда 19-шы қазанда сағат 23.35-те ленин кенті Валиханов көшесі екі мекен жайы бойынша бөлек тұрған бір қабатты шлаколитті железнодорожный дүкенінде 0,5 шаршы метр алаңда тоңазытқыштың 4,5 метр шаршы метр алаңда аспалы төбе ағаштан жасалған терезе рамкаларының жануы болды жоғары температураның әсерінен 4 тоңазқыш балқытылды өрт толығымен сағат 0,014-те жойылды өрттің себебі мен залалы анықталуды. 20 қазанда сағат 18.44-те мойылды кенті олы дала көшесі үш мекен жайы бойынша 5 қабатты көп пәтерлі үйдің нөмір 78-ші пәтерінде сыйымдылығы 27 литр газ тұрмыстық балонды пайдалану кезінде газ ауа қоспасының жарылысы болды нәтижесінде күйік алып бір адам ауруханаға жатқызылды диагнозы беттің екі қолдың екінші дәрежелі термиялық күйіктері 20 қазанда сағат 03.18-де қаласы молдағұлов көшесі 91 2 мекен жайы бойынша жеке тұрған үш бөлмелі үйдің залында үй заттары жиһаз және ішінара ағаш еденнің жалпы аланы 10 шаршы метрде жануы болды өрт толығымен нөл те жойылды өрттің себебі мен залалы анықталуда табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар 16-шы қазанда сағат 12.43-те қырық Байымбет ауылының жанында ашық аумақта 20 гектар аланда құрғақ шөптің жануы болды. Өрт шарбақта ауданының первамай орманшылығының 160-шы орамының нау өтті. 30 гектар алаңда құрғақ шөп және орман мәдениеті қарағай жанды. Өрт толығымен 19 те жойылды. Өрттің себебі мен залалы анықталуды. 19-шы қазанда сағат 15.30-да Шербақты ауданы Галкин орманшылығы 21-ші квартал жаңа ауыл ауылынан жеті шақырым жерде орманды алқапта құрғақ шөптің жиырма шаршы метр алаңда жануы болды өрт толығымен он жеті отыз -да жойылды өрттің себебі анықталуда 2022 жылдың басынан жалпы 434 төтенше жағдай тіркелді оның 168 алпыс табиғи екі жүз техногендік сипатта осымен 112 он екі бағдарламамыз аяқталды павлодар облысының төтенше жағдайлар департаменті өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауға шақырады келесі кездескенше сау болыңыздар